Армысыздар ардактагы эфирде Акмола апта ахпараттык сараптамалык кортунду бадырламасы студияда мен Абзал Азаматулла. Өңүрдөгү өзөктү ахпараттын өрнөгү кандай? Жети күндүн жылдыкты жаңалыгын жеткиземиз. Алды мен кышкача шолу жасайык. Ауыл шаруашылыгы саласындагы экспорт маселеси облыстын быйылгы көрсөткүчү кандай болмак? 26-шы кыркүйек халкаралык саңыраулар күнү кулагында кемистиги бар жандарга кандай жагдай жасалган? Айтабыз. Жер 2021 атты халкаралык командалык штабтык окуу-жаттыгуу жыйындары аякталды. Жыл соңунда дейин аймакта тагы 112 ет жана 19 сүт фермасы ишке кошулмак. Осы жылдын 1-90-ын кортундулаган өңүр башчысы Ермек Маржыкбаев осылай деди. Бул арине облыс экономикасын айтып экспорт алуетин көтөрүүгө акпал этпек. Ал осы багытта президент жүктөгөн тапшырмага сәйкес алдагы 5 жылда тагы 48 инвестициялык жоба жүзөгө ашпак. Сонун бири Макинск қаласына салынып жаткан ири кус фермасынын 3-чү кезеңи. Нысан 2023 жылы пайдаланууга берилет деп жоспарланган. Жобагыны 2 миллиард теңге. Алып серттестік жылына 100 мың тонна құс етін өндіруге қауқарлы. Бұл өз кезегінде облыс экспортын нығайтып, одан әрі жандандыра түсетіне сенім мол. Биылғы экспорт ахуалы қандай болмақ? Қандай өнімдерге сұраныс жоғары? Әріптесім Салтанат Бесенова айтады. Қазақстан экономикасында ең үлкен әлеует ауыл шаруашылық саласында екені белгілі. Жерінің көлемі жағынан әлемде 9-шы орын алатын елімізде бұл саланың дамуы көптеген мәселені ретке келтіріп, экономикамыздың бәсекелестік қабілеті артар еді. Қазір қай елде ауыл шаруашылығы жақсы дамып отырғанына назар аударсаңыз, алдыңғы қатарға батыстың шығыс елдерінен шыққанын байқайсыз. Себеп бұл елдерде ауыл шаруашылығы жүргізу, өнім өндіру мен өңдеу технологиялары дамыған. Мал өнімдерінің сапасы мен тазалығына қойылатын ветеринариялық талаптар кез келген нарыққа еркін енетіндей халықаралық стандарттардың биік деңгейіне көтерілген. Міне осындай мәселелерді ретке келтіру нәтижесінде алақандай ғана жері бар Нидерланд, Дания секілді шағын елдердің ауыл шаруашылығынан табатын табысы Қазақстанның табысын бірнеше орайды. Қасым Жомарт Тоқаев халыққа арналған кезекті жолдауында ауыл шаруашылық мәселесін көтерді. Жеке қосалқы шаруашылықтардың малын жайылымдық жермен қамтамасыз ету мәселесіне айрықша назар аудару қажет. Олардың құқықтық мәртебесі және көрсетілетін қолдау тәсілдері жеке қосалқы шаруашылықтар туралы бөлек заңда көрініс табуы керек. Үкімет бұл заң жобасын өте қысқа мерзімде әзірлеуге тиіс. Ветеринария саласында жетілдіру қажет. Бұл салада орталық пен өңірлер арасындағы міндеттер мен құзыреттер нақты бөлінуі керек. Мал басының амандығы және өнімділігі жергілікті ветеринарлардың тиімді жұмысына байланысты. Бұл түптеп келгенде ауылдағы ағайынның әл-ауқатына тікелей әсер етеді. Ветеринария қызметі қазіргі заман талабына сай болмаса, ауыл шаруашылығы өнімдерінің экспортын арттыру мүмкін емес. Сондықтан осы салада жүйелі жұмыс атқарылуға тиіс. Атап айтқанда, үдерістерді цифрландыру, мәлімет жинау және оны автоматтандыру маман дайырлау және олардың жалақысын көбейту шаралары үкімет жыл соңына дейін ветеринария жүйесін реформалау жөнінде нақты шаралар қабылдауы керек. Президент Қасым Жомарт Тоқаев халыққа арналған кезекті жолдауында ауыл шаруашылығы мәселесін көтерді. Агроөнеркәсіп кешенінің саласында қордаланған проблемалар аз емес. Ең алдымен бұл азық-түлік тауарларының бағасын белгілеуден және оны бөліп таратудың тиімсіз жүргізілуі деді президент. Сонымен бірге агроөнеркәсіп кешендері қолданатын техникалардың 90%-ға жуығы ескірген. Жолдауда айтылған ауыл шаруашылығы өнімін экспорттау ісінде де Ақмола өңірі айтарлықтай табыстарға жетіп отыр. Аймақтағы мал шаруашылығы өнімдерімен қатар дәнді дақылдардың экспорты 37%-ға өсті. Жыл басынан бері жалпы сомасы 201,5 миллиард теңгеден астам азық-түлік өнімдері экспортталған. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 37%-ға жоғары. Наша область является одним из крупных аграрных регионов. Біздің облыс ірі аграрлық аймақтардың бірі. Экспортқа шығарылатын өнімнің негізгі түрі ауыл шаруашылығы тауарлары. Дәнді дақылдардың экспорты 37%-ке өсті. Май өнімдері 9,3, ет 4,7, бидай оны 1,9%-ті құрайды. Бүгінде облыста 80-ге жуық экспорттаушы компания бар. Ет өнімдері Қорғалжын ауданындағы Астана Агропродукт компаниясы Қытай Халық Республикасына, Бурабай ауданының Казбиф жауапкершілік шектеулі серіктестік компаниясы сыйыр еті Санкт-Петербургке экспорттайды.
Жолдауда қарапайым шаруаға қол жеткізу қиын субсидия мәселесі де көтерілді. Бұл жерде шаруалардың уәжін айтсақ, қаржыны рәсімдеу тәртібі неғұрлым қарапайым әрі түсінікті болса, жұмысымыз әлдеқайда жеңілдереді дейді олар. По поводу послания, одним из пунктов послания является... Ақмола облысының 1999 жылдан бері мал шаруашылығына қатысты статистикасын қарасақ, өсім бар. Бұрын субсидия беру, мал шаруашылығымен айналысқысы келетін шаруалар қаржыландыру, қолдау көтеру мәселесі қарастырылмаған. Кейіннен бұл сала жекешелене бастағанда төменгі пайыздық мөлшерлемеде несие беріле бастады. Егемендік алған алғашқы жылдармен салыстырғанда сала дамуында 4 есеге артып отыр. Өсімдік бойынша рекордтық көрсеткіштер біздің аймақта тіркелген. Аграрлы индустриал аймақ саналатын Ақмола облысы мемлекет басшысы қойған міндеттемелерді жүзеге асыруда ұтымды жобаларды жүзеге асырмақ. Көкшетаудан 30 шақырым жердегі егістік алқабында өсірілген жасымық алғаш рет контейнерлі пойызбен Түркияға экспортталды. 20 күн ішінде Мерсен қаласына жеткізіліп, дүкен сөрелеріне қойылады. Айта кетейік, Қазақстан майлы және дәнді дақылдар экспорты бойынша үздік бестікке кіреді. Түркия мен Қазақстан арасындағы тауар айналымы аясында ақмолалық шаруалар 600 контейнер жасымық жөнелтті. Бір контейнердің сыйымдылығы 10 тонна. Пойызбен жеткізудің тиімділігі жасымық тұтынушыларға жедел жеткізіліп, тасымалдау уақыты қысқарады. Қазақстан өнімдері басқа шетел мемлекеттерге контейнер арқылы тез және ыңғайлы жетеді. Және де бағасы да өте тиімді. Сондықтан да біз бүкіл ауыл шаруашылық өнімдерін жасайтын мекемелердің барлығын шақырамыз. Осы контейнермен жүкті тасымалдау бүгінгі күнде тиімді. Ал егер айтып өтетін болса, Қазақстан бүгін логистикалық хабқа айналды. Қазақстан арқылы 6 мемлекеттік халықаралық коридорлар өтеді. Сол транзиттің арқасында бүгінгі міне біздің өзіміздің ішкі өнімдерді экспортқа жеткізу ыңғайлы болып табылады. Бұл жерде біз қазір өзіміздің контейнерларымызбен, өзіміздің вагондарымызбен Қазақстан ұлттық компаниясы, темір жолы компаниясының вагондары мен контейнерлары мен толық бүкіл тасымалды өзіміз атқарудамыз. Жасымық дақылын өндіру мен өткізудің әлеуеті айтарлықтай жоғары. Сондықтан болар, қазір біраз шаруашылықтар жасымық өсіруді қолға алып отыр. Оның үстіне бұршақ дақылдары сыртқы нарықта үлкен сұранысқа ие. Айта кетерлігі, жасымық негізінен солтүстік аймақта өсіріледі. Ал әлемдік деңгейдегі ірі жасымық өндіруші ел Канада. На сегодняшний день экспортқа арналған ауыл шаруашылық өнімдерінің жүктерін контейнерлеу мақсатында бүгін бірінші рет контейнерлік пойызымызды жіберіп жатырмыз. Қазір бірі шаруашылықта жасымыққа өтіп жатыр. Жасымық сыртқы нарықта үлкен сұранысқа ие. Түркия жасымықты ірі көлемде экспорттайды. Тек Канаданың өзінен жыл сайын 80 мың тонна жасымық экспортталады екен. Біздің облыста өсірілетін жасымықтың сапасы канадалық дақылдан еш кем емес. Алдағы уақытта өңірдің ауыл шаруашылық тауар өндірушілері жасымықты ірі көлемде өсіріп Түркияға тасымалдауға әзір. Сұлтан Сәрсенбайқызы, Медет Қайыркенов, Василий Вережников, Жамбыл Балтаев, Ақмола апта. Қариясын қазынаға балайтын қазақ елінде 1 қазаннан бастап қарттар айлығы басталады. Бір күнде емес, бүтін бір айды еншілеген қарияларға дәл осы кезде құрмет еселене түседі. Былтыр пандемияға байланысты қарияларға арналған көп шаралар шегеріліп, бірқатары онлайн форматта өтті. Ал биыл қандай шаралар жоспарланған? Сұхбаттасып біліп қайттық. Құрметті Шияп Шарабұлы, арнайы уақыт тауып сұхбатқа келіскеніңізге көптен көп рахметімізді айтамыз. Енді бірінші сауалымыз, жалпы алда қарттар айлығы келе жатыр. Биылғы жоспарғандай қандай шаралар өткізіледі деп жоспарланып отыр? Биылғы жылы да пандемия жалғасып жатыр ғой. Бұрын үлкен залда, дворец, елде, үлкен мерекелерде сондай салтанатты не болатын, жиналыс болатын, оларды құттықтайтын біз, концерт болатын. Сосын әр мекеменің өзі де не өздерінің мекемеге шақырып, не болмаса бір сондай дом культураларды жалдап, сонда шақыратын, сосын өзім мекемелерінде шай ішіп, концерт қойып нетедім да. Енді былтырдан бері мынау коронавирус пандемиясының байланысты барлығы онлайн жүріп жатыр. Биыл да солай болатын ой бар, болатын түрі бар онлайн. Дегенменен қарттар солар несесіз қалған жоқ, қараусыз қалған жоқ. Біздің көңілімізбен былтырғыға қарағанда былтыр сол мынау қарттар, әсіресе жалғыз тұратын қарттар,
пенсиясы аз алатын зейнеткерлер, зейнетақысын аз алатындардың барын оларға көмек берілетін. Зейнетақы аз алатындарға өзі былтыр 5 расчетный показатель дейміз ғой, есепті көрсеткіш, соны үкіметтің өзі төлейді. Ол барлық ГЦП-дан алынады да, биыл да солай төлейін деп отыр. Сосын былтыр сол қарттар бар, сосын мүгедектер бар, сондай қамқор газ дейтін соларға былтыр біздің ардагерлер қорында, ардагерлер кеңесінде қор ашылғанда. Сол қордың несіне біз 2000 семьяға, 2000 артық семьяға көмек бердік. Сондай немен бе, продуктовый набор дейміз ғой, тәтем ақшаның бердік. Ақшадай көмектескендеріміз де бар арасында сұрағандардың ішінде. Ал енді биыл сол фондтағы бар. Алла жазса әлі ақша түскен жоқ дегенменен сондай көмек береміз. Одан кем көмек болмайды деген ойымыз бар. Көмек бар. Содан мекемелердің өзі өз қарттарына сол онлайн болса да үйлеріне апарып ақшадай таратып, продуктовый набор таратып жүрген бар. Былтыр мінекей біздің қалада 238 мекеме, 238 мекеме 263 миллион теңгедей қаржы көмектесті. Көмектесті қарттарға, өздерінің зейнеткерлеріне, әр мемлекет өздерінің зейнеткерлеріне. Соның ішінде мынау біздің темір жол бар, жақсы көрдікен. Сосын мынау біздің тыныс бар. Не бар? Көкшетау, Алтынтау, басқа мемлекеттер сонда көмектескен. Биыл да содан кем көмек болмайды деген ойымыз бар. Олар біледі. Бәріміз жұмысындарына қарай істейді. Ал енді биыл мінекей қандай әсіресе бізде қазір мынау жастар, волонтерлар, молодежный ресурсный центр дейміз, соның жігіттері сол үйді аралап, әсіресе мынау жай үйде тұратын, мынау квартира емес, жай жеке үйде тұратындар қандай көмектері бар, қандай қиыншылықтары бар, соларға көмектескісі келеді. Банктер көмектеседі. Олар бізден қазірдің өзінде сұрап жатыр. Сол мінекей бізге біз 30 адам, 40 адамға сондай, соның бар тізімдерін жасап жатырмыз. Көмек береді деп ойлаймын. Сосын жылда өзі сонда пандемия қарамастан облыс әкімі, қаланың әкімі, сосын басқа лауазымды кісілер список бойынша өзі қарттарды барып құттықтайды. Үйлеріне барып құттықтайды. Ішінде мен де боламын, ішінде құттықтап соларға ақшадай, қаржыдай көмек беріледі. Бізде енді Ұлы Отан соғысынан қалған 6 кісі бар. Олар енді міндетті түрде барып қамтылады. Қалғандарын сосын әлгі тылевиктер дейміз, сол соларды біразын көрді, олар мыңнан артық, оның бәрі бірдей болмаса дағы, солардың бәрін көмектесуге дайынбыз енді. Енді былтыр барлығымыз білеміз, былтыр індетке байланысты, пандемияға байланысты көптеген шаралар осы қарттар айлығында онлайн өтті, кейінге шегеріліп қалып жатты. Биыл да індет өршіп тұр, биылғы шараларды қалай өткіземіз деп жоспарлап отырсыздар. Біз енді былтыр емес, алдыңғы жыл өткізгенбіз. Осылайша Ақмотай турының на приз әкімі горы дейміз, соның есінен. Сосын асық атудан өткізгенбіз, басқа да мен өткізгенбіз де. Биыл да жай жоспарлап отырмыз, жағдай сондай түзелсе, мынау пандемия байланысты жағдай түзелсе, соны өткіземіз. Ол бәрі біздің планымызда бар. Ал енді басқа қандай көмек болады? Бәрі меніңше сол кейбіреулердің біз енді бізге енді тізіммен қараймыз ғой. Көбірлерінің біздің қиналатынымыз адрестер өзгеріп кеткен, телефондар өзгеріп кеткен. Сонда біз телефондарын таба алмай жатамыз. Өзгеріп кетіп, сол кішкене содан жанымыз қиналып жатырмыз. Мені қазір енді қаланың кісілері естіп отыр ғой, әсіресе сол көмек сұрайтын жағдайлары төмен кісілер бізге хабарласса, біздің телефонымыз 25 76 39, бізге хабарласса, өздерінің адресін айтса, жағдайларын айтса, не жазса, сол не болмаса телефонмен хабарлап, адрестерін беріп отырса, бізге сол дөңді болар еді. Біздің қиналатынымыз солар, біз таба алмай қаламыз. Бізде тізім бар. Сондай ардагерлердің өзіміздің жобамыз солар, енді ішінен осылар көмек сұрайды ғой деген тізім бар. А бірақ соларға көмектесек те, олардың адресін таба алмай қаламыз. Телефондар өзгеріп кеткен. Содан біз қиналып кішкене кейбіреулер сондай көмек ала алмай жатқандары бар. Жалпы қоғамда қарияларға қолдау зор деп жатады. Жалпы жергілікті шаһардағы қарттарға қандай қолдау көрсетіліп кен? Енді ол үкіметтен қараған жеңілдіктер өздерінен өзі басқа ғой, енді ол бюджеттен бекітілген. Жай енді біздің қараған жеңілдіктерден соларға қай жағынан болсын енді айтайын дегенім, біз оларды телефонмен құттықтап атамыз, сөйлесіп атамыз, жағдайларын, әсіресе соғыс ардагерлерін сөйлесіп атамыз, жағдайларын біліп атамыз. Сосын енді олардың өзінің сұраған кісілерге, жағдайлары төмен кісілерге қараймыз дағы, соларға көмек береміз, мына фондтан көмек береміз.
Былтыр үйгөн кишилер, ветерандар болду, ардагерлер болду. Солар көмөгүнө, солар көмөк бердик. Башка да жагдайлардын көмөк жагдайын көрүп, текшерип, көмөк беребиз. Олар бизге катнашса. Ал энди кээ бир бирөө аксакалдар бар, алардын өзүнүн көмөгү да кереги жок. Пенсиясын алат убактында барлыгы алып атат. Әлеуметтік көмек бар ма? Дәрігерлерге? Әлеуметтік көмек бар. Осы айда, осы алдымызда келеатқан мүгедектер айы дейміз ғой, сол айда. Олар жеке еш қандай пұлсыз, өшіретсіз, өшіретпенен енді медицина дәрігерлер бар қабылдайды. Былтыр да солай жасағанда. Егер де мынау соғысқа қатынасқан ардагерлердің үйлеріне барып қабылдайды. Кейбір сонда жағдайлар төмен инвалидтер үйлеріне барып қабылдайды. Солай жасса, оларға оның жаны көмек бар. Қай уақытта болсын бар оның. Әсіресе осы айда ол біздің дәрігерлер, сол мекемелер, дәрігерлердің ішіндегі ауруханалардың мекемелері өте сол жаңа дайын олар барып дәнетуге. Қалалық ардагерлер кеңесінің құрамында көптеген белсенді қарттар бар, оны көзімізде көріп жүр. Жалпы міне жыл аяқталуға жақындап келіп, биылғы жыл сіздер үшін жемісті болды ма? Сол бойынша айтып кетсеңіз. Енді жемісті болды деп айта аламыз. Біраз жұмыс істелді. Осы жуырда ғана осы өткен айдың 8-ші күні бізде есеп беру сайлау конференциясы өтті қаланың. Сонда мен есеп бердім делегаттардың алдында. Солар бәрі мені мақұлдады, жақсы баға берді. Мен өзі жасым жақындап қалған келіп қалғаннан кейін біраз сосын мүмкін жаста барсыздар деп кішкене айтып едім. Менің орқыстауым жоқ, мен сіз лайықсыз, әлі жұмыс істейсіз деп мені қайтадан осы қалған 5 жылға сайлады. Қала ардагерлер кеңесінің. Сондықтан біраз жұмыс істеліп жатыр енді. Ардагерлердің көңілдерінен шығады деп ойлаймын, қай жағынан болсын. Енді ол арасында болады ғой енді. Міне ең бір қиын нәрсе ардагерлердің осы биылғы жылы қиналатыны, жылда біз қала 630-640 адам неге жіберетін біз? Санаторияға жіберетін біз, бюджеттен ақша шығарып. Ал енді биылдан бастап бара алмай қалады. Неге десеңіз, былтырғы ардагерлер туралы заң шыққанда сол жағдай мүмкіндікті алып тастады. Сондықтан сол ақшаны дайындап шығарып, сессияға шығарып едік. Мынау юстицияның департаментінің бастығы қазір оны неге жіберді, даже министерство тексеріп оны өткізбей тастады. Міне соны қазір қаланың әкімі Орын Сейтқалиұлы өзі басқарып, бәріміз сол жерге жазып жатырмыз, қалай соны шешуге болады. Міне мәселе ардагерлерге кішкене ренжіткен мәселе осы. Енді жаңа заң кішкене жақсылау болу керек қой. Ал бұрынғы сондай жағдайды келтіріп беретін жағдайдың моменттерін алып тастап, сол ана заңға қарсы сүйенеді дағы юстицияның департаментінің бас несі қарағанда оны жарамайды деп алып тастады. Сол жағдайына қиналып тұр. Бірақ ол мәселені қазір жазып жатырмыз, парламентке де жазып жатырмыз, ол жағдайды қалдыру үшін деп. Шаралардың барлығы онлайн өтпейді ма? Онлайн өтеді, барлығы онлайн өтеді. Бір жерде концерт болады, онлайн концерт болады, басқа да жағдайлар болады, сол бәрі онлайн өтеді. Құрметті шеф Шарабұлы, сұхбатқа келгеніңізге тағы да көптен көп рахметімізді айтамыз. Алдағы қарттар айлағында тек шығармашылық табыс тілейміз, көп рахмет. 26 қыркүйек халықаралық саңыраулар күні. 1951 жылы бүкіл дүниежүзілік саңыраулар федерациясының құрылуына орай қыркүйектің соңғы жексенбісі халықаралық саңыраулар күні деп бекітілді. Қазір естуінде ақауы бар адамдардың халықаралық ұйымының құрылғанына 70 жыл болғанымен әлемде мұндай адамдардың құлағының бұзылуы, қоғамда жәбір көруі, кемсітушілік, мүмкіндігі шектелуін ескерілмейтін жағдайлар көптеп кездеседі. Бүгінде облыс бойынша құлағында кемсітігі бар 2000-ға жуық адам бар. Ал ол адамдарға қандай жағдай қарастырылған, қажетті маман жеткілікті ме? Фариза Асылбекова зерттеп көрді. Бүгінде Ақмола облысында 1000-нан астам есту қабілеті нашар дамыған тұрғын бар. Оның 650-і Көкшетау қаласында тұрады. Оларға материалдық тұрғыдан көмек көрсететін бірден бір бағдарлама жеке оңалту бағдарламасы. Оның аясында мүмкіндігі шектеулі жандарға есту аппараттары, ноутбук, ұялы телефон, сөйлеу және есту қабілеттері нашар дамығандарға арналған арнайы сағат сынды ең қажетті заттар мен курорттық орталықтарға тегін жолдамалар беріледі. Осындай материалдық көмектерден бөлек олардың бос уақыттарын тиімді
өнімді өткізулеріне септесу де басты назарда. Мәселен, Көкшетауда физикалық мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған Мерген спорт клубы жұмыс істейді. Аталмыш клубтағы еркін күрес, қол күресі, жеңіл атлетика, жүзу, грек-рим күресі, шағын футбол сынды секцияларға мүмкіндігі шектеулі 237 жан барады. Олардың 58-нің есту қабілеті нашар немесе мүлдем естімейді. Дегенмен түрлі спорт түрлерінде бақтарын сынып, өңір намысын қорғап жүр. Мәселен, жеңіл атлетика бойынша Виктор Баранов, Дильнас Мажитова, Валерий Терещенко сынды спортшыларды атап өтуге болады. Олар республикалық чемпионаттарға қатысып, бірнеше рет жеңіс тұғырынан көрінген. Еркін күресте күш сынасып жүргендер Николай Рублевский, Алдияр Балташев, Рысбек Далабай мен Бауыржан Мұхаметқали. Ал қол күресі бойынша Андрей Путинцев пен Ринат Ахметов өңір намысын қорғап келеді. Одан қалды 3 спортшы халықаралық санаттағы спорт шебері болса, тағы 8-і спорт шебері, 10-ы спорт шеберіне үміткер. Жеңіл атлетикаға бет бұрған спортшылар аптасына 4 рет Көкшетаудағы жеңіл атлетика манежіне келіп шынығады. Жаттықтырушылардың айтуларынша, ешқайсысы да себепсіз жаттығуларға келмей қалған емес. Өйткені олардың әрқайсысы таңдаған бағытына адал. Көздегендері сүйікті спорт түрі арқылы мүмкіндіктердің шексіз екендігін көрсету. Түрлі деңгейлі жарыстарда өңірдің, одан қалды республиканың намысын қорғау. Есту сөйлеу қабілеттері нашар дамығанмен, бұл жандардың өмір сүруге деген құлшыныстары мықты. Тағдырдың жазғыны деп, қол қусырып отырмай, бос уақыттарын тиімді өткізуде. Салауатты өмір салтын насихаттап, түрлі спорттық шараларға қатысып жүрген өңір мақтаныштары. Спорттың арқасында бір-бірімен танысып табысқан жандар Андрей мен Елена Путинцевтер. Екеуі де жеңіл атлетика бойынша жаттықтырушы. Андрей жеңіл атлетика бойынша спорт шебері болса, Елена халықаралық дәрежедегі спорт шебері. 2006 жылы отау құрған олар бүгінде бір ұл мен бір қыз тәрбиелеп отыр. Жолдасыммен 2006 жылы танысып, бірден тіл табысып кеттік. Көп ойланбастан отау құрдық. Ол мен қыз тәрбиелеп, ел қатарлы өмір сүріп жатырмыз. Өзім туралы айтар болсам, бала кезімде өкпеме суық тиіп ауырып қалғанмын. Салдарынан есту қабілетімнен айырылдым. Спорттың бірнеше түрімен айналысқанмын. Каратэден қара белбеуім де бар. Бірақ 14 жасымда жеңіл атлетикаға бет бұрып, осы бағытта тұрақтап қалдым. Ереванда, Болгарияда ел намысын қорғап, жүлделі орындарға ие болғанмын. Менің қарамағымдағы спортшылар ең бұқар жандар. Олар таңдаған бағыттардан таймай жеңіл атлетикада биік белестерді бағындыруды көздейді. Мысалы, қазір біз 2022 жылы Бразилияда өтетін олимпиадаға дайындалып жатырмыз. Қазір бос уақытымызда жоқ. Жиі жаттығулар өткізуге тырысамыз. Одан бөлек Шымкентте келесі жылы спорттың бірінші түрі бойынша олимпиада өтеді деп жоспарланған. Оған да қатысуға ниеттіміз. Дегенмен жан-жақтан келетін қарсыластардың да осал еместігін мойындаған жөн. Мүмкіндігінің шектеулі екендігіне қарамастан, спортқа бет бұрып, біраз асуларды бағындырып жүргендердің бірі Валерий Терещенко. Тынымсыз еңбек пен үздіксіз жаттығулардың арқасында жеңіл атлетика бойынша спорт шебері атаныпты. Физикалық мүмкіндігі шектеулі болғанымен, өзіне ешқандай шектеу қоймайды. Мен өз-өзімді осылай қабылдадым. Еш нәрсені қиындатпаймын. Сондықтан өзгелер де мені түсініп, дұрыс көзқараспен қарайды. Күнделікті өмірде ешқандай қиындықтарға тап болмаймын, дейді Валерий. 2014 году. Алғаш рет 2014 жылы жеңіл атлетикаға келдім. Ондағы мақсатым әйтеуір спортпен айналысу болатын. Бірақ осы спорт түрі қатты ұнап қалды. Сондықтан басқа ешқайда бармай, осы бағытты мықтап қолға алуды жөн көрдім. Бағыма қарай жақсы жаттықтырушыларға жолықтым. Олар маған спортта да өмірде де ақылдарын айтып дұрыс бағдар беріп отырады. Мектепті бітіргеннен кейін құрылысшы мамандығын оқығанмын. Дипломым бар. Бірақ спортқа келген кезде жаныма жақыны осы екенін ұқтым. Өңірдегі есту қабілеттері нашар дамыған мүгедектердің құқықтарын қорғау мақсатында Қазақ саңыраулар қоғамы облыстық филиалы ашылған. Оған Гүлім Байғошқарова жетекшілік етеді. Өзінің де есту қабілеті нашар дамығандықтан қоғам мүшелеріне не керектігін, оларды қандай мәселелер алаңдататынын жақсы түсінеді және сол сұрақтардың оң шешімін табу жолында аянбай еңбек етіп септесіп жүр. Айтуынша, мүмкіндігі шектеулі жандарды алаңдататын мәселелер осы жерде талқыланып қарастырылады. Қазіргі таңдағы өткір сұрақ аудандарда ымдау тілі мамандарының жетіспеушілігі. Мәселені шешу үшін ымдау тілін үйретуге бағытталған байқау ұйымдастырылған. Алдағы уақытта осы бағыт бойынша оқытуды бастау жоспарланыпты.
Bizim koğamın bastı maksatı istu kabiliyetleri naşar damıgan mümkündügü şekerli jandarının kukuğun korgau. Koğam müşeleri bas kosup köptege meselelerde şeşuge at salısamız. Erine keskelge mümkündügü şekerli jan kukiyindegi sırağın aytıp bizden kömek sıray aladı. Biz öz kezegimizde koldan kelgenşe kömektesuge kaşanda dayımbız. Biz için koğam ikinci üyümüz. Sonduktan bos uaqta kezesip türlü iş-şaralar ұйымдастыруды әдетке айналдырдық. Ал іс-шараларға қатысқан сайын олардың өздеріне деген сенімділіктері артып ашыла түседі. Ал мынау Ақмарал Шайжанова мен Марина Чайканың киім ательесі. Қосару Алматы қаласында тігінші оқуын оқып, қолдарына диплом алған соң туған жерлері Көкшетауға келіп, өз кәсіптерін бастап кеткен. Ешкімге жағдайларын айтып жалынбаған, мүгедектіктерін алға тартып, мемлекеттен де көмек сұрамапты. Өз аттарына несие алып, қажетті құрал-жабдықтарды сатып алған. Енді міне шағын кабинетті жалдап, өз істерін дөңгелетіп отырған жайлары бар. Родилась Көкшетау. Мен Көкшетау қаласында туып, Петропавлда мектеп бітірдім. Ал тігінші оқуын Алматыдағы Сән колледжінде меңгеріп шықтым. Қолымызға диплом алғаннан кейін туған жерімізге келіп, өз ісімізді бастайық деп шештік. Осы шағын кабинетті жалдап жатырмыз. Мүмкіндігі шектеулі жандардың қатарында болғандықтан аздап жеңілдік жасаған. Жалдау құны қымбат емес. Тігінші болу бала кезгі арманым. Сондықтан бұл саланы таңдағаныма еш өкінбеймін. Келушілердің не айтып тұрғанын естімесем де, ауыздарының қимылынан оқи аламын. Бұл ретте айтарлықтай қиындық туындамайды. Мен туғаннан естімеймін. Жолдасымның да есту қабілеті дамымаған, бірақ дені сау әп-әдемі қос бүлдіршінді тәрбиелеп отырмыз. Жолдасым екеуміз Алматыда таныстық, бірге оқыдық. Өзімнің таңдаған мамандығым ұнайды. Өкінбеймін. Уақыт өткен сайын жаңа бағыттарды меңгеріп дамыған дұрыс деп санаймын. Өзімнің мақсатыма жеттім деп сеніммен айта аламын. Ия, олар мүмкіндіктерінің шектеулі екендігіне қарамайды. Керісінше, аяқ-қолы бүтін, дені сау бола тұра, шыбық басын сындыруға ерінетін кейбір адамдарға үлгі болып жүр. Қоғамнан өз орындарын тауып, отбасын құрып, армандарының орындаулары үшін жанын да, барын да салып, еңбек етіп жүргендері қуантады. Фариза Асылбекова, Дархан Мұжыбаев, Ануар Нығметжан, Ақмола апта. Тіл игеру үшін балалар әдебиетінің атқаратын рөлі зор. Президент былтырғы мақаласында осылай деді. Оған себеп елімізде балалар әдебиетіне қатысты кертартпа пікірлер мен сындар көп. Шынымен балалар базарлығы Бердібек Соқпақбаев, Мұзафар Әлімбаев, Қадыр Мырзалиден кейін елеусіз қалғандай. Ал егемендік алған жылдардан бастап балалар әдебиеті қалай дамыды? Бұл сұраққа жауап табу қиындау десе де жергілікті кітапханашылар бұл тұрғыда жүйелі жұмыс атқаруда. Биыл қалалық ақпараттық кітапханалар жүйесінің мамандары бірнеше балалар әдебиетінің өкілдерімен кездесу ұйымдастырды. Мәселен, Толымбек Әбдірайымовты арнайы алдырып балалармен кездестірді. Бұл үрдіс әлі де жалғасуда. Әріптесім Гүлмира Аманбаева айтады. Кітап адамзаттың асыл қазынасы. Ақпараттық технологиялық ғасырдың жоғары дамыған қарқынына қарамастан, кітаптың адам өміріндегі алатын орны, мәртебесі жоғары болып қала беретіні сөзсіз. 2021 жыл Қазақстанда балалар мен жасөспірімдердің кітап оқуын қолдау жылы болып жарияланды. Балалар әдебиеті жылы аясында тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына орай қалалық ақпараттық кітапхана жүйесі балалар әдебиеті рухани қазына атты семинар, Көкше жазушылары тақырыбында балалар жазушыларымен циклды кездесулер, Серік Жетпісқалиев пен сонымен қатар Қайырбай Төреғожамен кездесулер өткізді. Қалалық модельді кітапхана Айтша Жетай Республикалық балалар әдеби танымдық журналының бас редакторымен кездесу өткізді. Мақсаты оқырмандарды журналмен таныстыру және балалардың кітапқа деген қызығушылығын арттыру. Балдырғанның ізін басып келе жатқан бір тамаша басылым. Ол Айтша Әжетай деген журнал бүкіл Қазақстан бойынша таралады. Біз әлбетте бұнымен ғана тоқтамаймыз. Алдағы мынау жаңа жыл басталғанша әлі біраз уақыт бар. Сондықтан көптеген балалар әдебиетінің өкілдерімен жазушылар одағымен де біраз іс-шараларымыз бар деп жоспарлап отырмыз. Алла жазса, ол да алдағы күннің еншісінде. Республикалық балалар журналының бас редакторы Сандуғаш Нұрқанова өз шығармашылығымен Айтша Жетай журналы туралы жан-жақты айтып берді. Басылымның негізгі тақырыптық бағыты тәрбиелік және әдеби танымдық болып табылады. Журнал түрлі түсті суреттермен толыққан, адамгершілік, ізгілік, достық туралы көптеген пайдалы ақпаратпен қамтылған. Айтша Жетай деп аталатын республикалымыз журналдың шыққанына 3,5 жыл болды. 2018 жылдан бастап шығарған едік. Негізгі осы тақырыптық бағыты журналымыздың мәдени тағылымдық журнал болып саналады. Өйткені көбінесе жаңағы әдепке, мәдениетке,
көңіл бөлдік. Өйткені біздің негізгі мақсатымыз да сол болатын. Жалпы балаларға әдепке тәрбиелеу. Жаңағы әр қайсын, әр баланың жүрегіне ізгіліктің дәнін егу. Жалпы жақсылықты тарату мақсатында шығарылған журнал еді. Ал мақсатты аудиториясы бастауыш сынып оқушылары 6-11 жастағы балаларға арналған қазақ тіліндегі басылым. Бізде енді басылымдар қазақ тілінде сондай көп емес қой, өз саусақпен санарлықтай басылымдар. Олардың жаңағы кез келген басылымның мақсаты менің ойымша тілімізді дамыту. Шараға Көкшетау қаласының нөмір 6-шы орта мектебінің 4-шы сынып оқушылары қатысты. Жас оқырмандар журналдың бас редакторына көкейлерінде жүрген сауалдарын жолдап, толық жауабын алды. Я читаю книги, потому что мне очень интересно. Мен кітап оқимын, өйткені маған өте қызықты. Мені қызықтырады, өйткені ата-анам маған оқуға қызықты кітаптарды сатып алады. Кездесу соңында Сандуғаш Нұрқанова оқырмандарға журналдың бірнеше нөмірін сыйға тартты. Балалар мен жасөспірімдердің кітап оқуын қолдау жылында осындай түрлі шаралар өткізу жоспарланған. Айта кетейік, балалар әдебиеті мен мектеп оқулықтарына қатысты күрмеулі мәселелер де баршылық. Конечно, сейчас есть проблема о том, что дети читают книги, но они читают очень мало. Әрине, қазір проблема бар. Я балалар кітап оқиды, бірақ олар өте аз оқиды және көбінесе смартфондарда болады. Біздің міндетіміз осында іс-шараларды өткізу. Біз балаларға, оқушыларға және жастарға жаңа кітаптар келіп түскендерін көрсетеміз, таныстырамыз және олар 3D форматында да, қарапайым қағаз форматында да бар. Мұндай іс-шаралардан кейін, экскурсиядан кейін балалар оқымайды деп ойламаймын. Қалай болғанда да, оны да болмасын, міндетті түрде оралып, кітап алып, жазылып, әдебиет пен ертегілерді оқиды. Тәуелсіздік жылдары қалалық ақпараттық жүйе жаңғыртылды. Осы уақыт ішінде жаңа форматтағы кітапханалар, залдар, коворкинг орталықтар, электронды кітапханалар ашылды. Сондай-ақ қалалық кітапхана қоры электронды жүйеге көшірілді. Қазіргі уақытта оқырмандар сайтқа тіркеліп электрондық нұсқасын алып, кез келген гаджетке жүктей алады. Гүлмира Аманбаева, Айгерім Бегенова, Медет Қайыркенов, Берік Манап, Ақмола апта. Өңірде жер 2021 атты халықаралық командалық штабтық оқу-жаттығу жиындары аяқталды. Аталған шара алғаш рет далалық жағдайда ұйымдастырылды. Оқу-жаттығу жиынының басты мақсаты төтенше жағдайдың, соның ішінде жойқын жер сілкіністерінің алдын алу. Ақмола облысындағы оқу-жаттығу жұмысына 200-ден астам құтқарушы тартылған. Толығырақ Ұмсындық Наурызбаева айтады. Ағымдағы жылдың 21-22 қыркүйек аралығында Ақмола облысында жер 2021 халықаралық командалық штабтық оқу-жаттығулары өтті. Іс-шара алғаш рет дала жағдайында ұйымдастырылды. Оқу-жаттығу Алматы облысында жойқын жер сілкінісі туындаған жағдайда қабылданатын шаралардың тиімділігін арттыру мақсатында өткізіледі. Азаматтық қорғау қызметтері дереу әрекет етуге дайын болуы тиіс. Ақмола облысының барлық қалалары мен аудандарында 139 жедел штаб жоғары дайындықтан өтті. Оқу-жаттығуларға азаматтық қорғаудың басқару органдары, облыстық қалалық және аудандық шұғыл ден қою жасақтары, авариялық құтқару қызметтерінің құрамалары, әскери бөлім және халықтың тіршілігін қамтамасыз етудің барлық объектілері жұмылдырылған. Всего в рамках учения было приведено в готовность по Акмолинской области. Оқу-жаттығу шеңберінде Ақмола облысы бойынша жеке құрамнан 200 адамы мен 52 бірлік техникасы дайындыққа келтірілді. Бұл Қазақстан Республикасының аумағындағы ірі ауқымды жер сілкіністерін жоюға күштер мен құралдарды тарту жоспарына сәйкес келеді. Бүгін біз темір жол платформаларына инженерлік техниканы тиеуді ұйымдастыру бойынша іс-қимылдарды пысықтадық, бекітуді жүргіздік. Жұмыскерлерге инженерлік техниканы бекітуге темір жол платформаларына тиеуді үйреттік. Төтенше жағдайда зардап шеккен халықты қабылдау үшін шартты далалық лагерь құрылды. Бұндай жағдай орын алатын болса, Ақмола облысына Алматы облысы Іле ауданы бекітілген. Мысалы, былай тактикалық ойлайық. Алматы облысының аумағында қиратушы жер сілкінісі болды делік. Оның эпицентрі Қапшағай қаласы. Жаһандық және өңірлік сипаттағы төтенше жағдайды жою жоспарына сәйкес Ақмола облысына Алматы облысының Іле ауданы бекітілген. Төтенше жағдай туралы сигнал алғаннан кейін Көкшетауда күштер мен құралдар тобы құрылады. Техниканы жеке құрамды жинайды. Барлық құрылымдар 4 сағат ішінде дайын болуы керек. Шамамен 10 сағат бойы теміржол платформаларына инженерлік техниканы тию ұйымдастырылады, бірақ ол межелі жерге өздігінен жете алмайды.
В рамках учения нами было предоставлено по запросу ДЧС. Окужаттуу аясында төтүнчү жагдайлар департаменти суроо боюнча 3 платформа, борттук вагон сандай арнайы техниканы, жабдыктарды жана жеке курамды тасмалдоого арналган сыныптык жана жабык вагон усунулду. Биздин миндетибиз төтүнчү жагдайлар департаменти кажеттилиги боюнча платформалар менен камтамасыз этүү. Темир жолдан басқа автомобиль колонналары құрылады. Бұланды, Бурабай және Аққол аудандарында оларға тағы да техникалар қосылады. Темир жол платформасының төтенше жағдай орнына келудің есептік уақыты 15 сағат. Автомобиль колоннасы 21 сағат. Тактикалық ойға сәйкес оқиға орнында электр, жылу, сумен жабдықтау қызметі үзілді. Осыған байланысты Ақмола облысынан өмірді қалпына келтіретін барлық қызметтер істен шығады. Сондай-ақ, Іле ауданының аумағында сыра қайнату зауыты орналасқан. Технологиялық процессте кәсіпорын аммиактың улы заттарын пайдаланады. Зардаптардың алдын алу үшін радиациялық және химиялық барлау қызметі тартылатын болады. Служба создана постановлением Акима Акмолинской области, в нее входит. Бұл қызмет Ақмола облысы әкімінің қаулысымен құрылған. Оған 4 мекеменің мамандары кіреді. Бұл санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаменті, Қазгидромет, экология департаменті және ұлттық сараптаманың мамандары. Төтенше жағдай туындаған кезде радиациялық және химиялық бақылау қызметі оқиға орнына барады. Функциональные обязанности нашей службы входят. Біз улы заттардың концентрациясын, инфекцияның шекараларын анықтамаймыз. Сондай-ақ атмосфералық ауаға радиациялық және химиялық зерттеулер жүргіземіз. Сонымен қатар біздің міндеттерімізге атмосфералық ауаны жұқтыру бойынша одан әрі жағдайды бағалау және болжау кіреді. Төтенше жағдайға байланысты күштер мен құралдардың шұғыл жиналуына қарамастан қатаң эпидемиологиялық бақылау жүргізіледі. Отырғызу алдында құрамның температурасы өлшенеді. Құрамаларға тек вакцинация курсынан өткен немесе теріс ПТР-тестері бар адамдар ғана кіре алады. Созданы медицинский. Облыстың медициналық ұйымдарының жанынан құралымдар құрылды. Оған алғашқы медициналық көмек жасақтары және мамандандырылған медициналық көмек бригадалары кіреді. Аталған құрамалар жарақтандыру табеліне сәйкес жеке құрам мен автомобиль көлігімен дәрі-дәрмектер мен медициналық бұйымдармен жасақталған. Оқу жаттығу барысында қирау жағдайында авариялық құтқару іс-қимылдары, кинологиялық есептер арқылы зардап шеккендерді іздеу, үйінділерді талдау мәселелері пысықталды. Сондай-ақ сумен, жылумен жабдықтау, электр желілері мен байланыс сияқты тіршілікті қамтамасыз ету объектілерін қалпына келтіруге арналған қызметтер іске қосылды. Жалпы салалық министрліктің атқарған жұмысы оң бағаланып отыр. Умсундық Наурызбаева, Назира Балташева, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, арнайы Ақмола апта үшін. Аптаға арқау болған айшықты ақпараттар осындай жеті күннің жілікті жаңалығын жеткізіксіздермен болған мен Абзал Азаматұлы жаңа апта жағымды жаңалықтарға толы болғай.